Өзбекстанда бизнес үшін жазаның жаңа түрлерін тағайындауға 3 жылдық мораторий енгізіледі. Бұл туралы президент Шавкат Мирзиёев бизнес қауымдастықпен кездесуде айтты. Жаңа заңдар мен ережелер қабылданған жағдайда кәсіпкерлерге 6 ай ішінде жіберілген қателіктер үшін айыппұл салынбайды. Ал салықтық бұзушылықтар үшін айыппұл мөлшері салық сомасынан аспайтын болады. Сондай-ақ жаңа жылдан бастап қосымша құн салығын 15-тен 12%-ға дейін төмендету, сауда ережелерін бұзған үшін қылмыстық жауапкершілікті алып тастау көзделген. Заң бұзған бизнесмендер 1 жылға кешіріледі. Ал салық органдары оларға кемшіліктерді жоюға көмектеседі. Одан бөлек 19 мың кәсіпкердің 2 триллион сом болатын салықтық қарызы кешіріледі. Бұл шамамен 86 миллиард теңге. Мирзиёевтің сөзінше жаңашылдықтар кәсіпкерлердің қызметін жеңілдетеді. Ал олардың жұмысына кедергі келтіретін мемлекеттік органдардың басшылары қызметінен босатылады деп уәде берді Өзбекстан басшысы.